Ben bugün bir video sesiyonkaya geldim. Profesör Amanbek Akayev, doktor biyolojik nauk, doktor ekonomik nauk, Академия международных информационных ООН, психологических наук, профессор университета Адам Смит США. Осын шама дәрежені Алла Тағала қалай бір адамға берген, маған сол қызық. Мен айтып жүрейін. Уақытында 97 жылы бір қатты ауырып, бұл аға, қазұрттың таудың басында емге алып барады. Бұл бұмын болмай. Кім алып барады? Туған туысқандарыңыз ба? Туған туысқандарымен. Иә, иә. Емші, мына Тұрсын апай деген, мына Терек дәуленің. Сонда барғанда бұл кісіні дуалаған, 9 тордың ішіне салып, арматура үлкен. Соның ішінде тұрмайтын қылып деп. Сонда Тұрсын апай айтқан екен, қазір кеме қалған жерде ғана сені құтқарып алып қалады. Әйбе, 9 ауыз тор ғой. 92 жыл жасыңыз нешеде? Примерно. Неше жыл өтті өзі содан бері? 30 жыл ары қарай ғой, ар жылда. Иә. 40-тың шамасында. Сонда түнде жатқанда, бұл кісінің айтқан, бір есік болады екен қасындағында, суға барып келетін. Сол есіктің жібі әлекеңнің тамағына кеп тақалып, пысылдап ғана. Сонда бір ит құс кеп қалған екен ғой деп, әлі келмей бұрылып қараса, анау қасқыр кеп қалды ма деп. Сөйтсе үлкен бір 30-35 метрлік жылан арқаның үстінен өтіп бара жатыр дейді, қасқыр жағынан жылан. Бұл кісінің аяқ жағынан ғана. Сонда басын көтеріп алғанда 1,5 метрдей биіктікке көтеріп бара жатыр дейді жылан. Содан кетті дейді. Қозғала алмай жатқан бұл кісі, көзі бақырайып, жұтып қойса. Содан көзі ілініп кеткен екен, анау сая кеткен екен жылан. Кеме қалған төбесінде отырып. Сонда біраз ұйықтап тұрған екен, тағы тесіліп қарап тұр, жылан қайтып келіп қалды екен деп оянса, бір үлкен балтыр кісі төменде тұр дейді. Сөйтіп ассалаумағалейкум деп амандасып, қалай секіріп тұрғанын білмей дейді. Сонда буыны жоқ, әлім жоқ еді ғой дейді, қалай ана күшті еткен деп. Сөйтсе батыр да жоқ дейді. Күн шығып келе жатыр екен, неме қылыпты, намаздың уақыты. Иә, намаздың уақыты болып, соның бәрін алғаннан кейін таңғы шайға отырғанда Тұрсын апай айтады дейді, саған бірінші қазұрттың киесі келді, жаңа жылан ғой болып келген. Сонда құйрығымен бір ұрғанда 9 торды шығарып жіберді дейді, екінші рет ұрғанда жағына лақтырып тастады дейді. Мына кім әбекең сол қалды дейді. Ал енді кім жаңағы батыр қазұрттың иесі келді дейді. Енді иесі келгенде батыр бата берді деп, сонда бәрі елді аралайсың, бүкіл әлемді. Екінші, сен әлемде қанша қылым болса, соның бәрі атағын сен жинап аласың деп түгел. Ал енді мына кеше осыдан 5 жыл бұрын, 17-ші жылы, 37 Нобель сыйлығының лауреаттары хат жазған Швеция парламентіне, Нобель комитетіне осы ясин технологияны ашқан үшін Нобель сыйлығын беру жөнінде. Дариға Назарбаева шақырып алып, отказ беріңіз деп. Неге ата? Сонда жоқ, сонда ана Нұрсұлтан Назарбаев та сол жылы ұсынған екен. Соған неме болмасын деп. Екеуі бірге ұсынбасын деп. Бұл кісі соған көндім деп арыз жазып бердім деп. Сөйтіп мен бірінші қатты екеуміз ана неме қылып қалғанбыз, қалай сіз Нобель сыйлығын отказ бересіз, намаз алжырмай болмай басқа болса да деп ағам мен неме бір тілге келіп қалғаным бар. Иә, бұл кісі өмірлік енді тәжірибесі бар екен, бала шағасы бар, немерелері бар, соған бәріне зиян тиеді деп енді отказ берді сол заманда. Енді шынымен қорыққандай. Жалғыз жеттім. Иә, біз қарапайым қазақ. Жалғыз жеттім өзім, мысалы үшін. Өлтіріп жіберсе естисіз таба. Иә. Олардың қолында тұр ғой бәрі енді. Енді жарайды. Мына жұмыстардың бәрі сіздің еңбектеріңіз. Иә, иә, иә. Бұл да Алладан келген бір қабілет. Отырып сала беретін, иә? Иә. Ойыңызға просто келе бере ма? Келе ме? Музыка да солай. Музыка да солай. Әндер де солай. Алтынай Жорабаеваға жазып берген әндер, Жазира мен Жанболаттың әндері. Мәдина Ғалиева. Мәдина Ғалиева кезінде жазды. 200-ден астам әндер мен немесі бар. Мыңға жақын өлеңдер жинағы. Бұл кісінің өлеңін айтып тұрғанда ана Сапарбаев. Исраил ма? Исраил. Сапарбаев. Ол кісі енді профессионально неме қойды. Ал бұл кісі әшейін отырған жерінде ана қылыммен бір нәрсені жазып тұрғанда бір мәселені шеше алмай тұрғанда мен бұл кісіні таңғалатынмын. Ана демалуым дейді ғой жұрт. Бұл кісі жаңағы не әншісі. Демалу үшін. Не болса сурет салады. Любой инструментті ойлай беремін. Оқымаған бір жерде.
Сосы қазір келе қазір тауына барғаннан кейін ашылды осы қабілет қасиет. Жоқ, сол болған оқсы. Сол жерде туылғансыз. Ол үндегі ауылда туған дедегі, Арабат ауылында. Бір шал келген, уақытында айтқан екен. Сен 4 апрель күні 47 жыл кім туылса, сол ауылда. Соған Алланың нұры, байлығы, соның бәрі болады деп. Сол кісі іздеп жүрген екен. Келді, Аманбек ағаның, әй сен екесің ғой деп, сонда алтын қажер қазыл, анау, орда қонған деген жер бар. Сөйлеген үлкен алтынды табатын, Аманбек сенсің деп. Мен барып, Аманбекпен сол 4 апрель күні туған күні немесін тапқамыз. Қазығын қап, алтын қажер жатқан. Арғарай іздеген жоқпыз. Бұл кісі тиме қой анығылайын. Иә, басқа тарих ашылып кетеді. Иә, басқа адамдарға зиян тиіп кетер. Мына жұмыстарыңызды сонда жаңағы Швеция дедіңіз, иә? Швейцария. Швейцарияға кетеді, ол кісіде ол жақта высочный неме бар? Высочный центр бар. Центр, сол жерге жіберсе, олар әлемнің бар жағына сатады өзі. А бұны жаңағы ДЦП мен ауыратын балалар алып, үйлеріне қойып қойса? Басына қойып қойса, олар тегі келеді екен, есін жинайды. Иә, өйткені это терапия же тоже. Алла бұйырса, біздің проект бар. 250 орталық, әр облыста, районның орталықтарында осындай Ердәуіт атындағы Атамұра қайырымдылық қоғамдық қор соны істейді деп. Біздің планымыз қайырымдылық істейді. Сонда зікір береміз. Біз анау Шымкенттегі сабындар береміз. Сол кезде шөптер бар ғой біздің. Барлығы тегін беріледі. Тегін де. Мыналардың жаңағы сондай ауруларға комплект қылып, жаңағы копиясын оны да береміз. Әңгіме мынада, кімге именно осындай ауру адамдар, науқастарда ақшасы жоқ. Қиналып жатыр. Қиналып. Ал енді басқалар қайырымдылық деп бар ма, бизнесті бүйтеміз, мынаны бүйтеміз, бүйтеміз деп. Одан да сол сау адамдар қайырымдылыққа айтаған садақаларын біздің Ердәуіт атындағы қорына берсе, біз мұқтаж жандарға осы дүниемен береміз. Осы дүниемен тарататын едік. Все, рахмет. Сторис форматы деп ойлағам, осындай бір видео шықты, 10 минуттық болып кетті. Жарайды, дәл осылай без обработки қала берсін. Рахмет. Көңіліме шықты, күшті. Сторис деп ойлағам, бірақ сторис емес. Иә, жоқ, сторис емес. Осындай бір шынайы бір әңгіме болды. Рахмет үлкен.